Жігіттер кімдер? Қыздарынан қорқатын жігіттер. Иә. Әзірге қыздарынан қорқатын жігіттер білмедім енді. Мысалы, Нұрдәулет деп айтпай-ақ қояйық деп айттыңыз ғой кеше. Иә, ол кеше сөз өтіп алған. Сөзі өтпейтін жер дейді, қорқатын емес. Сол ғана сияқты ғой. Мәссаған, солай ойлайсыз ба сіз? Әкең бар, Сұрақ қоямай уже. Өзім ойымша солай еді. Бірағандай қатты қорқады деп айта алмаймын. Кейбір кездерде сөздер өтпей. Мүмкін олар стилайт шығар. Мүмкін, ол да мүмкін. Көреміз енді. Уақыт көрсетеді. Сіз сыйламайсыз ба ертең сонда? Мен сыйлаймын, бірақ мүмкін былай ұстаймын. Мәссаған. Сіздің келіншегіңіз той саласында жұмыс істесе, тойға шығып, мүмкін ән айтады, мүмкін жүргізеді, мүмкін билейді. Оған ешқандай қарсылығым жоқ. Өзім де өнер адам болғандықтан, маған да өнер адамның қызы болса егер, қабылдаймын, жұлдызды жұп болып ше. Мәссаған. Сондай болса. Сіз өзіңізді өнерлімін деп есептейсіз ба? Ойбай, жындым. Мен айуанмын депші. Бар негізі ол. Bir нәрсе бар екен, соны білемін. Күшті болмаса да деп айтсаңызшы енді. Күшті болмаса, жоқ күшті. Өзіне сенімді жігіт қой Ерасыл деген. Қыздар, естіп алыңыздар. Рұқсат береді бәріне. Бірақ бүйтіп ұстаса да бәріне рұқсат береді. Просто бір апталық өзек жиналып қапты да. Қалайсыздар, ассалаумағалейкум. Бағана 12:30-да кірген. Мәссаған. 12:30-да мен ана жақта жүрдім ғой. Не айтып жатсыздар? Сіз ба? Әлеуметтік саланы талқылап. Неге ұрлықшылар ұқсап қашып кеттіңіз? Отыра берсеңізші ештеңе. Маңызы бар сұрақтар талқылап. Шошып кеткен. Иә, қорықпаңыз, отыра беріңіз. Жоқ қорқатын түгі жоқ мен. Не хабар екен, не жаңалық екен мемлекетте? Мемлекетте ма ет қымбаттап жатыр. 5 бірдегі ет алып үйде отырып тамақ ішеміз ба деп ойлаймын. Нан қымбаттап жатыр. Сол ойлап жатыр. Дальше қалай өмір сүреміз? Қиналып бара жатыр, қиналып. Қиналып жатқан түріміз жоқ енді болашаққа жоспар ғой. Екеуіңіз бірге жоспарлап жатсыздар ма болашақты? Мемлекетті қалай дамытсақ болады деп жатыр. Нұрдәулет, Айданың қанша жаны бар? Қанша жаны бар? Иә. Мысалға сен барлығын жаным дей бересің, мен ешкімді жаным демеймін, сол сияқты. Қанша жаны? Мен жыланның 7 жаны бар дегенге келдім. Келтіп айтып жатырмын ба? Түсінбей қалдым ғой сұрақты. Қанша жаны бар? Бірақ жаны бар. Сіз қателестіңіз. Айданың 1-7 жаны жоқ, қыздың 40 жаны бар. 40 жаны бар, қыздың 40 жаны бар деген сөз бар бізде. Сол сөз бар ма? Жаны бар деп айтам әлі, қолы бар деп Қызды айтам. 40-дан тыю деген сөз бар бізде. Ондай бізде де бар. Әйелдің 40 жаны бар деп айтады ғой. Неге? Енді бәріне шыдайды, төзімді деген ғой. Соны тура мағынада қабылдасаңыз, сізде бәріне демек 40 адамға жаным деп айта аласыз. Кеттім. Солай. 40 жаны бар ма әлде? 40 қол. Бүгін ешкімнен қызғанбайсыз ба? Жоқ, мен қызғанған жоқпын. Просто басқа біреуге жаным деп айтқан қаламаймын. Жаным деген ғой.